таңдаған арман асу дастан дала алтын белім көктерегім ай сәулесін шашқан маған асыл маржан жұлдыз бағы қара жал мен құндыз балғын Шатыдай өрген елім, аялатқан жаным нұрға, жастық алау жалынында. Қазағымның жері ұғы, қазағымның жері ұғы, қатоным мен арынында. Қазағымның жері ұғы, қазағымның жері ұғы, қатоным мен арынында. Шарып шығар түнектерді Мойылды мен жаңа үлгі Баурабалар жүректерді Рахманымның қайнарындай Бұқтырманың айлағындай Берекелі шыңғыстайым Бірлігімнің қаймағында Жаным нұрға жастық алау жалынында Қазағымның жері ұғы, қазағымның жері ұғы Қатоным мен арынында Қазағымның жері ұғы, қазағымның жері ұғы Қатоным мен арынында Бәрекелді, бәрекелді. Тамаша. Қош келдіңіз. Төрледіңіз. Жарық болсын. Қош келдіңіз, төрледіңіз. Қайырлы таң. Катон өнер өңірінің, Катон Қарағай өңірінің әнұранына айналған Катон әнін бізге тарту еткен. Айдын Алдархан мырзаға алғыс білдіреміз. Айдын, қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік. Қош келдік. Қалай? Керемет. Бұл 2019 жылдағы алғашқы сұхбат болар. Әрине. Алғаш сұхбат. Сіздің әніңізді тыңдаған жан, көрермендер, бірден қай өңірдің тумасы екеніңізді біліп, сезіп отырған секілді туған жерге деген тағзым деп қабылдаймыз. Жалпы өзіңіз бала күніңізден өнерге жақынсыз ба? Жалпы өнерде кәсіби түрде айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды?
15 жылдай болған шығар, бала күнімнен жақын өнерге. Ананың сүтімен, қанмен келген өнер ғой. Ананың сүтімен. Енді дәл қазір ұлттық арнаның көрермендерінің алдында сұрақтарымызға жауап беріп отырғандықтан 15 жылдық еңбегіңіздің нәтижесін, қорытындысын шығарғанда шығарсыз. Бөлсеңіз, ең жарқын, ең үлкен жетістіктеріңіз қандай? Енді әскери жаңағы қатарда жүрген кезде самғау тобы деген топ құрғанбыз. Жаңа олжас деген бауырымыз екенбіз. Ол топ әзірде бар. Соның көбінде сол самғау тобының шығармашылығымен айналыстық. Енді қазір жеке шығармашылықпен белсене қатысып айналысып отырмын. Әскер сапында жүргеннен кейін әскери әндер шығарады ғой. Иә, әскери әндер және жастардың талабына келетін әндер. Қазір қоржында қанша ән бар, қандай композиторлармен, ақындармен шығармашылық байланыстасыз? Көбінде сол жергілікті композиторлар, ақындармен жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар 18-дей әніміз бар, ән жинақ. Әндеріміз бар. Мына сұраққа жауап беріңізші, өңірдегі өнерпаздар мен орталықтағы әншілердің айырмашылығы неде деп ойлайсыз? Негізі айырмашылық болғанда өңірде талантты жастар көп қой әрине. Оларға қолдау болмаса сол бағыт-бағдар болмай жатады дұрыс. Оны неден бастау керек? Бүгінгі сұхбатымыздан бір нәтиже болсыншы, әңгіме болмасын. Өңірдегі өзіңіз секілді дарынды тума таланттарды орталыққа, Астана Алматыға әкеліп, оларды халыққа паш етуге ету үшін не істеу керек? Не кедергі? Сіздің жеке ой пікіріңіз қандай? Қаражат керек қой, бірінші жасыратын несі бар. Әрине продюсер керек. Продюсер, иә, қаражат керек. Бірақ енді өнердегі балалар енді сәл пысықтау болып, өздері алға талпынып. Негізі байланыс, ешқандай продюсерсіз, қаражатсыз, желі арқылы, желіні жарып жатқан өнерпаздарда аз емес. Сұрап отырған сол ғой өзіңізден. Жастар қазір кез келген жас әншіден сұрасаң, енді ақша жоқ қой, оған бейне баян түсіру керек, оған продюсер керек деп, сылтау көп расымен де. Таланттар әлеуметтік желі арқылы ақ танымал болып жатыр қазіргі уақытта. Кішкене бір қиялды осы керек сияқты. Желілер туралы айтатын болсақ, ол үлкен әңгіме. Себебі таланттылар бір бөлек, басқа жағымен хайп болып, басқаша танылып жатқан бір бөлек, танымалдылық ол бөлек әңгіме. Дегенмен әншілікке, өнерге келген кезде ең алдымен нені басты құндылық деп бағалайсыз өзіңіз? Басты талпыныс және де еңбек, халыққа сапалы өнім ұсыну шығар, иә? Сол шығар. Сапалы сол. Композиторлар болмаса жақсы бір ақындармен жұмыс істеймін. Және ниет дейсіз ғой. Иә, ниет. Айдын, сізге көп-көп рахмет. Бүгін сонау шығыстан келіп отырсыз, өңірге сәлем айтыңыз. Құрметті көрермен, сіздердің алдарыңызда өнер көрсетіп сұхбатын берген Айдын Алдарханұлдарыңыз. Ендеше болашақта біздің үлкен экрандардан, үлкен сахналардан көріп жатсаңыздар, таныс болыңыздар деген ниетпен Айдынды бүгін студиямызға шақырып отырмыз. Айдын, көп-көп рахмет сізге. Аман есен болыңыздар. Ах, ниетіңізбен келіп біздің көрермендерімізге әсем ән сыйлағаныңызға көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз.